Саламатсыздар ма, менің көрермендерім? Мен бүгін сіздерге бөлкейден мак сеуіп жасайтын боламын. Оған керекті заттарым осындай болып шығады жасалу жолы. Не осындай жұмсақ, күтірлеген, арасы ашық болып осындай болып шығады. Шаймен ішуге жақсы. Оған әуелі қамырымызды басып аламыз. Оған керекті сүт, 1 қасық ашытқы, 3 қасық қант, ерітілген сармай. Тұзымызды, песок қантымызды салып, әбден араластырамыз ерігенше. Енді осыны ұнымызға салып, қамыр басамыз. Әбден араластырып құямыз сүтімізді. Ашытқысы бар, тұзы бар. Енді осыған үй температурасына еріп тұрған сармайымызды саламыз. Енді осыдан қамыр басамыз. Жұмсақ қылдырып қамыр басамыз. Ыдысымызға салып, көтерілгенше жылы жерге қоямыз. Оның кетіріп осылай 1-2 басып аламыз. Жылы жерге бетін жауып қоямыз көтерілгенше. Оған дейін арасына салатындарын дайындаймыз. Менде қант. Оған осындай мак салдым. 1 үлкен қасықпен. 1 қасықтай какао салдым. Осыларды арасына жағамыз. Әбден араластырып аламыз қантын барлығын. Сіздерде жасап көрсеңіздер болады. Жұмсақ болып шығады нанымыз. Осыны енді оқтауымыздың көмегімен жайып аламыз. Қалыңда қылмай, жұқада қылмай, орташа қалыңдықта жайып аламыз. Жайып алған нанымызға жаңа дайындап қойған бетіне ерітілген сармай жағамыз. Осыны барлық жеріне жеткізіп, тегізіп, майлап аламыз сармаймен. Сонда жұмсақ, үлбіреген, аралар ашық болады. Осыған дайындап қойған банағы қантымызды, какаомыз, магымызды бетіне жайлап, барлық жеріне жеткізіп, себеміз.
Осыны енді рулет құсатып ораймыз. Осындай қылып ораймыз енді рулет қылдырып. Шеттерін кішкене қысып жібереміз, ашылып кетпеске. Оған дейін мен жіппен бөлшектерге бөліп алдым. Осы жіппен қазір бөліп шығамыз. Тігетін шарғы жіп. Мен осылай бөлшектерге бөліп шығамыз. Сонда біркелкі қылып шығады. Осыларымызды енді противенімізге салып жинастырамыз. Оған дейін духовкамызды, пешімізді қыздыра береміз. Қызып тұрған пешке пісіріп аламыз. Міне бәрін жасап алдым. Осыны құттай 5 минутқа қоя тұрамыз көтерілгенше. Міне піскен бөлкейлерім ақ қосылған. Осындай болып шығады. Жұмсақ, күтірлеген. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Пікір жаза кетіңіздер. Рахмет, ас болсын баршаға, сау болыңыздар.